Мен бұл оқиғаны айтуға ұзақ уақыт батылым жетпеді. Өйткені бұл жай ғана опасыздық емес. Бұл бір сәтте өміріңнің күл талқаны шығуы. Сол күнге дейін мен өзімді бақытты әйелмін деп ойлайтынмын. Күйеуім бар, үйіміз бар, сенім бар деп сендім. Бірақ кейде жүрек бірдеңені сезеді екен. Ол соңғы айларда өзгеріп кеткен. Кеш келетін болды. Телефонын қолынан тастамайды. Күлкісі бұрынғыдай емес, жасанды. Шаршадым дейтін, жұмыс дейтін. Ал мен сендім. Өйткені сенгің келеді. Сол кеште де бәрі әдеттегідей басталды. Күйеуім жұмыстан кеш шығам деді. Дауысы бір түрлі. Асығыс. Телефонды қойған соң жүрегім бір сәтке шым етті. Өзімде түсінбедім неге. Сол түні үйде жалғыз отыра алмадым. Бір белгісіз мазасыздық жанымды жеді. Сағат 11, 12. Хабар жоқ. Мен пальтомды кие салдым да сыртқа шықтым. Не үшін шыққанымды білмеймін. Ішкі бір күш жетеледі. Оның досының үйі жақын еді. Сол жақта шығар деп ойладым. Бірақ ол жаққа жеткенде машинаны көрдім. Күйеуімнің машинасы. Жүрегім тарс-тарс соға бастады. Үйдің жарығы өшпеген, перде толық жабылмаған. Мен өзімді тоқтатқым келді. Кірме, көрме деп. Бірақ кешеді. Есікті аштым. Алғаш естігенім күлкі болды. Әйелдің күлкісі. Жас қыздың емес. Менің көзім бірден соған түсті. Ол үлкен әйел еді. 45-тер шамасында. Өзіне сенімді. Бойында бір тыйым салынған тартым бар. Ал күйеуім, мен оның көзқарасын көрдім. Ол маған еш қашан солай қарамаған. Сол сәтте уақыт тоқтап қалғандай болды. Мен айқайлаған жоқпын, жылаған жоқпын. Кек ішімде бірдеңе үзіліп түсті. Олар мені көрді. Екеуі де үнсіз қалды. Ал мен сол әйелге қарап тұрдым. Ол ұялып кеткен жоқ. Керісінше, мені өлшеп қарады. Сол көзқарас мені одан бетер күйретті. Бұл тек бастамасы ғана еді. Үйдің ішінде өлі тыныштық орнады. Секундтар минутқа айналғандай. Күйеуім бір қадам алға шықты. Аузын ашты. Бірақ сөз шықпады. Бұл сен ойлағандай емес, деді ақыры. Осы сөзді естігенде мен ішімнен күдіп жібергім келді. Қанша әйел осы сөйлемді естіді екен. Ал әлгі әйел, ол диванға жай ғана отырып алды. Асықпай, ұялмай. Оның үстіндегі киім қымбат. Иісі бөтен, бірақ тартымды. Өз-өзіне сенімді әйелдің иісі. Сен оның әйелі шығарсың, деді ол, тыныш қана. Даусы жұмсақ, бірақ ішінде мазақ бар. Мен басымды изедім. Мен Айгүлмін, деді ол. 45-темін. Ол жасын жасырмады. Керісінше мақтанғандай айтты. Сол сәтте мен бәрін түсіндім. Бұл кездейсоқ байланыс емес. Бұл саналы таңдау. Сен оны жақсы көресің бе деп сұрадым мен, күтпеген жерден. Күйеуім жауап бергісі келді, бірақ әйел оның сөзін бөліп жіберді. Ол өзіне тірі екенін сезіну үшін келді, деді. Ал мен оған соны бердім. Бұл сөздер менің жүрегіме пышақтай қадалды. Мен күйеуіме қарадым. Ол көзін төмен салды. Сол көзқарас кінә емес еді. Қорқыныш та емес. Бұл ұсталып қалған адамның көзқарасы. Қашаннан бері, дедім. Ұзақ үнсіздік. 6 ай, деді ол сыбырлап. 6 ай. 6 ай бойы ол үйге күліп келген. 6 ай бойы мен тамақ дайындап күтіп отырғанмын. 6 ай бойы басқа біреу оның жанын, мазарын, тіпті үнсіздігін бөлісіп келген. Мен орындыққа отырдым. Аяғым дірілдеп тұрды. Сен одан не таптың? Дедім әйелге қарап. Ол сәл жымиып алды. Мен одан ештеңе алмадым, деді. Ол өзі келді. Осы сөз мені одан бетер күйретті. Сол түні мен кетіп қалмадым. Неге екенін өзінде білмеймін. Мүмкін шындықтың бәрін білгім келген шығар. Мүмкін өздерімді соңына дейін жаралағым келген шығар. Ал ең қорқыныштысы, сол әйелге деген ішімдегі бір түсініксіз сезім еді. Қызғаныш па? Қызығушылық па? Әлде өзім мойындағым келмейтін бір тартым ба? Түн тереңдеген сайын үйдің іші суып бара жатқандай болды. Ауа жетпей тұрғандай. Күйеуім ақыры сөйледі.
Мен сені алдағым келген жоқ, деді ол. Бірақ бір күні бәрі өзгерді. Мен үндемедім. Ол жалғастырды. Сен мені жақсы көрдім. Қамқор болдым. Үй болдым. Ал ол бір сәтке тоқтады. Ол мені тыңдады. Осы сөз мені қатты соқты. Тыңдады. Демек мен тыңдамадым ба? Немесе тыңдауға кешіктім бе? Айгүл орнынан тұрып терезе алдына барды. Қолын әйнекке қойды. Ер адамдардың көбі менің жаныма секс үшін келмейді, деді ол кенет. Олар тыныштық үшін келеді. Мен оған қарап қалдым. 45 жастағы әйел. Әжімдері жасырылмаған, бірақ көзінде бір тереңдік бар. Сен өзіңді жоғалтып алмадың, деді ол маған қарап. Ал ол жоғалтқан. Бұл сөздер мені таң қалдырды. Мен оны жек көруім керек еді. Ал ол мені аяп тұрғандай болды. Сол сәтте мен өзімді өте кішкентай сезіндім. Жасым кіші, бірақ тәжірибем аз, өмірге деген батылдығым аз. Ол әйел күйеуімді тартып алған жоқ. Күйеуім өзі барған. Бұл шындықты қабылдау ең ауыр еді. Сен не қалайсың? Деп сұрадым күйеуімнен. Ол жауап бере алмады. Ал Айгүл болса, сөмкесін алды. Мен кетемін, деді. Бұл сендердің әңгімелерің. Есіктен шығарда ол тоқтап, маған бұрылды. Өзімді кінәлама, деді жай ғана. Әйел болу әлсіздік емес. Есік жабылды. Үйде біз екеуміз ғана қалдық. Ал бірақ арамызда біреу тұрғандай еді. Мен сол түні жыламадым, айқайламадым. Тек бір нәрсені түсіндім. Бұл оқиға мені бұрынғы адам болып қалдырмайды. Таң ерте атты, тым ерте. Түн бойы көз ілмедім, төбеге қарап жаттым. Сол төбе алғаш рет маған бөтен көрінді. Күйеуім диванда ұйықтамады. Ол да ояу болды. Бірақ біз бір-бірімізге қарамадық. Таңғы жарық терезеден түскенде үйдің іші жалаңаш шындыққа толып кетті. Түнде бәрі көмескеді, ал таң бәрін айқындап тастайды екен. Мен ас үйге өттім. Қолым автоматты түрде шайнекке барды. Қанша жыл бойы солай істеппін. Бір сәт тоқтап қалдым. Неге мен оған әлі де шай қайнатып жатырмын деген ой келді. Сол сәтте күйеуім арттан келді. Кешір, деді ол жай ғана. Бұрын бұл сөз мені жұмсартатын, ал қазір бос естілді. Мен бәрін тоқтаттым, деді ол. Ол енді болмайды. Мен бұрылып қарадым. Сен оны емес, өзімді тоқтаттың ба деп сұрадым. Ол үндемеді. Сен мені жоғалтудан қорықтым, дедім. Ал мені жоғалтып алғанымды кеш түсіндім. Бұл сөздерді айтқанда дауыстап жылағым келді, бірақ жыламадым. Мен ішімде бір қаттылық пайда болғанын сездім. Бұрын болмаған. Маған уақыт керек, дедім. Бірақ сен үшін емес, өзім үшін. Ол басын изеді. Ал көзінде үміт бар еді. Сол үміт мені ашуландырды. Өйткені ол әлі де менің шешімімді күтіп тұрды. Ал мен бірінші рет біреудің емес, өзімнің шешімімді тыңдағым келді. Мен бөлмеге кіріп, киімдерімді жинай бастадым. Аз ғана, ең керек дегендерін ғана. Күйеуім есік алдында тұрды. Сен қайда барасың деп сұрады. Өзіме, дедім. Бұл жауапты өзімде күтпедім, бірақ ол шын еді. Мен бірнеше күн қала сыртында болдым. Телефонды өшіріп тастадым. Өз ойыммен жалғыз қалғым келді. Алғашқы күні жыладым. Екінші күні ашуландым. Үшінші күні тынышталдым. Сол тыныштықта бір нәрсені түсіндім. Мен күйеуімді емес, өзімді жоғалтып алыппын. Қалаға қайтқан күні оны кездестіремін деп ойламадым. Кофеханада отырдым, терезе жанында. Қолымда кітап, бірақ оқып отырған жоқпын. Сол кезде есіктен ол кірді. Айгүл. Ол мені бірден көрді, тоқтап қалды. Сосын жақындады. Рұқсат па деп сұрады. Мен басымды изедім. Ол қарсыма отырды. Алғаш рет біз еркін, жасырынбай отырмыз. Мен сені ренжіткім келген жоқ, деді ол. Бірақ шындық кейде біреуді жараламай шықпайды. Мен оның дауысына қарадым. Сол баяу, сенімді үн. Сен бақыттысың ба деп сұрадым мен кенет. Ол бір сәт ойланды. Жоқ, деді шындықпен. Бірақ мен өзімді алдамаймын. Бұл сөз мені селт еткізді. Ал сен деп сұрады ол.
Мен алғаш рет ойландым. Шынымен ойландым. Мен енді үйреніп керемін дедім. Айгүл жымиды. Бұл жолы мазақ емес, қолдау еді. Сен жассың деді ол. Бірақ сенің ішімде үлкен күш бар. Сол сәтте мен оны қарсылас емес, айна сияқты көрдім. Ол мен бола алмаған әйел еді, ал мен әлі бола алатын әйел едім. Ол сені әлі күтеді деді ол орнынан тұрып. Бірақ сен ешкімді күтпе, өзіңді таңда. Ол кетіп қалды. Ал мен орнымда ұзақ отырдым. Сол күні мен бір шешім қабылдадым. Ең қиын, ең қорқынышты. Мен үйге кешке қарай келдім. Күн батуға таяу еді. Сол бір сарғыш жарық үйдің ішін мұңға толтырып тұрғандай. Күйеуім ас үйде отыр екен. Алдында тұрған адамды бұрынғы күйеуім деп айту қиын еді. Шаршаған, жүдеген, көзінде үрей. Сені күттім деді ол. Мен сөмкемді жерге қойдым, отырдым. Ұзақ үнсіздік болды. Мен сені жақсы көрем деді ол кенет. Бірақ дұрыс сүйе алмадым. Бұл сөз кеш келді, өте кеш. Сен мені сүйдің дедім тыныш қана. Бірақ өзімді сүймедім. Ал мен соның орнын толтыруға тырыстым. Ол жылады. Ал мен жыламадым. Мен бәрін қайтадан бастай алам деді ол. Ант етем. Мен басымды шайқадым. Қайтадан бастау үшін екеуміз де жаңа адам болуымыз керек дедім. Ал сен әлі өзгерген жоқсың. Ол үндемей қалды. Мен сені жек көрмеймін дедім. Бірақ мен енді өзімді жоғалтқым келмейді. Сол сәтте мен нақты білдім. Мен кетіп бара жатырмын. Бірақ қашып емес. Мен есікті жапқанда жүрегім ауырды. Бірақ ішімде бір жеңілдік бар еді. Бұл оқиға мені сындырды, бірақ қайта құрастырды. Мен енді біреудің көлеңкесінде өмір сүрмеймін. Мен енді өз өмірімнің ортасындамын. Ал ең бастысы, мен өзімді таңдадым. Егер сен де бір күні өзімді жоғалтып алғанымды сезсең, бірақ әлі де жүрегің соғып тұрса, демек бәрі бітпеген. Кейде ең ауыр сатқындық басқадан емес, өзімізден басталады.